Hello everyone, сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар. Бүгін сіздермен 6 сыныпқа арналған Excel кітабы бойынша 18 бетті оқимыз. Exercise number 1, Pocahontas деген текст берілген сіздерге. What do you know about Pocahontas? Pocahontas туралы не білесің? Why do people call her a child of peace? Неге адамдар оны бейбітшіліктің баласы деп атайды? Listen and read to find out. Білу үшін тыңда және оқы. Қазір сіздермен осы текстті оқитын боламыз және аударамыз. Pocahontas was the beautiful daughter of Powhatan, a very important American Indian chief in Virginia, USA. Pocahontas ақштағы Вирджинияның америкалық үнділік маңызды басшысы Powhatanның әдемі қызы болды. Her real name was Matoaka, and she was very brave and clever. Оның шын есімі Matoaka, өте батыл әрі ақылды болған. She tried hard to promote peace between her people and the English colonists who arrived in her country and settled there. Ол өзінің халқы мен еліне келіп қоныстанған ағылшын колониялықтардың арасындағы ынтымақтастықты дамытуға бар күшін салды. Pocahontas managed to learn to speak English. Pocahontas ағылшын тілін меңгеріп алды. She believed that the English could teach her people a lot of new things. Ол ағылшын тілі өзінің халқына көп жаңа нәрселер үйретеді деп сенді. One winter, the English didn't have any food, so she asked her father to give them food. Бірде қыста ағылшындардың ешқандай тамағы болмады. Сол үшін ол әкесінен оларға тамақ беруін өтінді. But soon, the Powhatans and the English started fighting again. Алайда, бір күні пауатандықтар мен ағылшындықтар қайтадан күресті бастады. During a fight, the American Indians arrested an English captain, John Smith. Айқас кезінде америкалық үнділіктер ағылшын капитаны Джон Смитті тұтқындады. Pocahontas saved his life. Pocahontas оның өмірін құтқарды. In 1613, the colonists arrested her. 1613 жылы колониялықтар оны тұтқындады, қызды, яғни. Pocahontas stayed in prison for a year. Pocahontas түрмеде 1 жыл жатты. She had such good manners that the English liked her, and so they didn't hurt her. Оның әдебі жақсы болған соншалық ағылшындықтар оны ұнатып, оған мүлде тиіспеген. In April 1614, she married colonist John Rolfe. 1614 жылы сәуірде ол колониялық Джон Рольфке тұрмысқа шығады. This helped end the war between the Powhatans and the English colonists. Бұл пауатандықтар мен ағылшын колонистерінің арасындағы соғыстың бітуіне көмектесті. Unfortunately, while she was in England with her husband and son Thomas visiting King James I, she got ill and died. Өкінішке орай ол Англияда күйеуімен және баласымен бірінші Джеймс корольді көруге барғанда ауырып қалып, қайтыс болды. She was only 22. Оның жасы небәрі 22-де еді. Қазір екінші жаттығу. Бұл жерде дұрыс жауабын белгілеу керек. Бірінші, Pocahontas came from an important family болады. Екінші, Pocahontas wanted to, бұл жерде тоже be болады, unite the American Indians and the English. Ол екі елді біріктіргісі келді. 3. She managed to save an Englishman's life болады. 4. Pocahontas had a short life. Қысқа өмір кешті. 3. жаттығу.
Бұл жерде дұрыс жауабын табу керек. Бірінші, Pocahontas' father was an American Indian chief in Virginia. Екінші, Pocahontas wanted people to live in peace. Ол халықтың тыныштықта өмір сүруін қалады. Үшінші, the English arrested her and put her in prison. Ағылшындықтар оны тұтқындап, түрмеге жапты. Төртінші, the English colonists settled in Virginia, trying to start a new life. Ағылшындық колонисттер Вирджинияда тұрақтап, сол жақта жаңа өмір бастады. Бесінші, Pocahontas had good manners and the English didn't hurt her. Покахонтастың жақсы әдептері болды, сондықтан да оған ағылшындықтар ешқандай зиян келтірмеді.